Түркістанда тұңғыш президент күніне орай ғалымдар мен тарихшылардың және зиялы қауым өкілдерінің қатысуымен конференция ұйымдастырылды. Елбасы мен Түркістан облысын байланыстыратын деректер мен оқиғалар айтылған басқосуда ерекше ұсыныстар да ортаға салынды. Жиында белсенді жастар қатары да пікір білдіріп, конференцияның тақырыбын аша түсті. Қазақстанның әлеуметтік экономикалық дамуы тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың есімімен тығыз байланысты. Елбасының бастамасымен мемлекетті аяқтан нық тұрғызу жолында түрлі идеялар мен саяси экономикалық реформалардың іске асуына, ұлттық мемлекеттің қалыптасуына үлес қосуда. Осы орайда Түркістанда Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті күніне арналған ғылыми конференция өтті. Облысы қоғамдық даму басқармасының ұйымдастыруымен өткен шараны Түркістан облысы әкімінің орынбасары жүргізді. Елбасының облыс орталығы Түркістан қаласына көшіру жөніндегі жарлығының нәтижесінде Түркістан көркейіп, киелі шаһардың жылнамасы жарқын оқиғалармен толығып жатыр. Өз кезегінде Нұр Отан партиясы Түркістан облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Бейсен Тәжібаев бұрынырақ жарық көрген президент және перзент кітабының жазылудағы ел білмейтін деректермен бөлісті және өзі үшін ең үздік деп санайтын елбасының бес еңбегін атап өтті. Кезген уақытта тоқтамай айталатын бес мәселені шешімді айту керек деп ойлаймын. Бірінші кезекте болса да елорданы салды, әлемдік ядролық қарудан бас тартты, қазақ тілін мемлекеттік тіл мәртебесіне көтерді, Қазақстанның шекарасын ешқандай шүбәсіз және даусыз бекітті. Және бесіншісі тіл өзімізге қатысты Түркістан облысын құрды. Әрине, әркім үшін бес жақсылық. Елбасының бес ерекшелігі санамалап айта беруге болады, бірақ әр азамат кезген уақытта ұйқыдан оятып жүрген кезде айта алатындай ішінде еңбектері әр азаматтың нақты бір есінде болу керек деп ойлаймын. Енді біздің мемлекеттің осындай тәуелсіздіктің 28-30 жылында осылай даму жолына елбасының бірден бір тұлғалық және қасиетімен президенттік институттың еңбек орасан екенін ешкім жоққа шығара алмайды және бұл уақытпен және осы тәуелсіздік дәуірімен осы институт өзін ақтады. Сол үшін бізге тұңғыш президент күні мемлекетшілдіктің және тәуелсіздіктің бір негізі ретінде бір мемлекеттің деңгейіндегі мереке болады деп ойлаймын. Енді бұл сіздер білесің, Америкада да бар, басқа елдерде бар. Кейбір азаматтар жаңағыдай бұл неге керек, бұл жеке бір мереке, жеке бір адам деген сияқты сыңайдағы бір сыңар жақ пікірлерді айтылады, әділ болған екен. Олардың да пікірін қараймыз. Дегенмен бұл бізге осы тұрудан керек. Біз қазір шынында да тұңғыш президенттің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың осы қазақ мемлекетінің тәуелсіздігін қалыптастыру жолындағы шынайы еңбегінің жарқын көрінісі осы отырған азаматтардың барлығының көз алдында өтті. Сондықтан да бұл нәрсені тарихтың сабағында, тарихтың негізінде бұл келесі президенттерге, келесі бір кезеңдерге, біздерге кейінгі ұрпаққа ерекше бір өнеге болады деп ойлаймын. Айта кету керек, ұлт көшбасшысы тәуелсіздік алған жылдан бастап киелі Түркістан облысына 36 рет ресми сапарлап келген. Оның 36-шы сапары жуырда 4-5 қараша күндері болып өтті. Сондай-ақ елбасы тақырыбындағы конференцияға жастарда қатысып пікірлерімен бөлісті. Түркістан жоғарғы медициналық колледжі жастар ұйымының төрағасы Бақытжан Әбенұлы елбасының атқарған еңбектерін үлгі ететіндігін айтты. Елбасымыз Алаштың астанасын Алатаудан арқаға көшіру шешімі арқылы мемлекетіміздің территориялық тұтастығын сақтап қалды. Ал қазіргі таңда елордамыз жаһанның экономикалық, саяси ірі орталығына айналды. Жастардың қаласы болған бүгінгі Нұрсұлтан бар қазақтың мақтанышы. Ал тоқырау жылдары жалпы жұртқа жалақы табудың өзі мұң болып тұрғанда, келешекті кең ойлаған елбасы білімпаз жастарды болашақ бағдарламасымен шартарапқа білім алуға жіберді. Және оның жемісін Қазақстан бүгінде көріп отыр. Жастарды қолдауын бір сәтке де тоқтатқан емес. Биылғы жылдың өзін жастар жылы деп жариялауының өзі біздей жігерлі жастарға үлкен үміт сыйлап, түйткілді мәселелерді шешіп беруде. Ал жалпы жұртты қатты қуантқан елбасымыздың тарихи шешімі ол Түркістан облысын құру туралы. Облыс орталығын Түркістан қаласы етіп белгілеу болды. Халық тығыз орналасқан түстіктегі жұрт үшін бұл шешім қай тұрғыдан болсын өте тиімді шешім болды. Бастысы бабалар аманаты ұлт болашағымен үндесті. Әзірет Сұлтанның мәңгілік тыныс тапқан мекенін бұлай түлету талай тарихи тұлғаның арманы еді. Кешегі еңсегей бойлы ер есімден бастап тұтас Түркістанды армандаған Мұстафа Шоқайға дейінгі буындардың арманы болатын бұл. Ендеше осы бір ұлы мұратты жүзеге асыру елбасымыздың маңдайына жазылған екен.
Жоғарыда пікір білдіргендер тұңғыш президенттің саяси қырлары мен жұмыстарын айтса, конференция мүшесінің бірі болған елбасының группаласы Әсетулла Каремов Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жас кезіндегі естеліктерімен бөлісті. Енді бұл Нұрсұлтан туралы айтатын болсам, бұл кісінің сол кездегі өзінің бір ерекше бір қасиеті, жаңағы Алланың берген бір қасиеті ол енді. Өзінің сөз шешендігі, кісімен сөйлесе білуі, көпшілікпен тіл табыса білуі қасиеті сол кезде біліне бастаған болатұғын. Өйткені сөйірге үшелішке барғаннан кейін, екі айдан кейін бұл Нұр өкенде үшелішкен комсомол комитетін секретар етіп сайлады сөз жердегілер. Енді сондағы кісілер байқаған шығарда Нұр өкенің өзінің талабын, өзінің мақсатын, өзінің алдына қойған жұмыстарын бәріне жауаппен қарайтындығын соны ескерген болу керек, әйтпесе өздерінде бар ғой істейтін адамдар. Сонымен сонда оқып, жаңағы заводқа практикаға барып, сонымен оқып біткеннен кейін барлығымыз Теміртауға жұмысқа бардық. Сонымен сол барғаннан кейін Мүрекеуінің горновой болды, сол істеп жатқан цехында өзінің бірлігімен ұйымдастырушылық қабілетімен көзге түсіп, сол жерде жаңағы секретар комсомол болды, партком секретар болды, одан қалалық партком, горком секретар болды, содан өсе бастады ғой. Бұл кісінің енді бір ерекшелік қасиеті, бұл кісіде мынау мен деген көкірек жоқ, өте кішіпейіл. Өте сондай өзін ұстай білетін. Аруна Пернебек, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.